Атырауда Сарайшық Упрейт деген атаумен халықаралық жастар форумы басталды. Оған Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан мен Әзірбайжаннан және елдің батыс облыстарынан 200-дей делегат келді. Белсенді жастар IT, мәдениет, өнер, маркетинг, кинематография саласында бірнеше тәжірибе алмасты. Арнайы шақыртылған спикерлер 2 күн дәріс өткізеді. Шарада алдағы уақытта өңірдің көшбасшы жастар үшін креативті орталық құру жайы да талқыланбақ. Форумға қатысушылар Хан Ордалы Сарайшық қалашығының қазба орнына барып, көне шаһардың тарихымен де танысады. Сарайшық апгрейд 2023 халықаралық жастар форумда маркетинг саласы бойынша білгенімен бөлісемін. Жастар қоғамның қозғаушы күші ғой. Олар соңғы технологиямен қаруланып, қазіргі заманның қажетіне қызмет етуі тиіс. Жақсы тәжірибе алмасу алаңына айналады деп сенемін.